солтүстікте Ресей мен Украина, таяу шығыста Израиль мен Палестина арасында қанды қақтығыс болып жатыр. Ауғанстанның жағдайы да тұрақсыз. Батыста заңсыз көші-қон мәселесі ұшығып тұр. Бүгінде Газа секторындағы бейбіт тұрғындар, әсіресе балалар және қарттар жанжал азабын шегуде. Олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты міндет. Осы орайда Қазақстаннан Палестина халқына 1 миллион доллар көлемінде гуманитарлық көмек беру туралы мен шешім қабылдадым. Ондаған жыл бойы шешімін таппаған өзекті мәселелерді зорлық-зомбылық көрсету және лаңкестік әдістер арқылы шешу мүлдем дұрыс емес. Қазақстан мұндай тәсілдерді қатаң айыптайды. Ахуал шығып кетсе, оның салдары тіпті ауыр болуы мүмкін. Бұл ретте кез келген жанжалды бейбіт келіссөз және дипломатиялық диалог арқылы ғана шешуге шақырамыз. Біз үшін әр елдің аумақтық тұтастығын сақтау және оны ішкі ісіне қол сұқпау басты басымдық. Халықаралық құқық нормаларын сақтай отырып, Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарарларын мүлтіксіз орындау маңызды. Қазір Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қызметі тоқырауға түскені жасырын емес. Осындай кезде бас ассамблеяның рөлін күшейту керек. Бұл ретте қауіпсіздік кеңесін реформалау ісінде мейлінше сындарлы болу қажет. Біздің ойымызша бұл маңызды орган әлемнің барлық аймағын қамтитын мемлекеттермен толығуға тиіс. Әсіресе жаһандық оңтүстік елдері тыс қалмау керек. Әлемдегі күрделі үдерістерге қатысты түркі елдерінің іс-қимылдары барынша байыпты болғаны жөн. Бұл тұрғыда түркі интеграциясын бекемдей түсуге баса мән бергеніміз абзал.